Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқандай, бұл үмметтің өзінің ішінде Алла Тағаланың бір даналығы, жаңа нақты кәпір болғандар тозаққа қарай түстіріліп кеткеннен кейін Алла деп жүргендерді бірге жинайды. Оның ішінде мүминдер бар, оның ішінде екі жүзділер бар екен. Сөйтіп Алла Тағала «Юъти ликулли бани Адам муъминаху ва мунафиқаху нурун». Мүминне де, мұнафығына да нұр береді дейді. Жаңағы нұрсыз ана сираттан өту мүмкін емес. Сонда олардың біреуіне дейді, бір мұсылманға «Мәсәләл жәбәлил азим», өте үлкен таудай нұрды тура алдына қойып береді дейді Алла Тағала. Бұл кешегі өздеріміз ана Фатыр сүресінде өткендей озаттар. Үлкен нұрды қойып берген алдына. Ешқандай уайым қайғы жоқ. Сосын сол таудан, жаңағы таудан кейін одан кішірек тау, одан кішірек тау, одан кішірек тау, одан кішірек тау сөйтіп келеді да, одан бірнеше нәрсені пайғамбарымыз айтып, сосын біреуіне дейді құрма ағашының көлеміндей бір нұрды береді, оң жағынан дейді. Бұл бағанаға сол неде айтылғандай мұқтасид деді ғой, аталама минху мұқтасид, орташа, парыздар бүтін, харамға жақындамайды. Нұрлары оң жақтан. Құрма ағашының көлеміндей дейді, өте үлкен. Ал озаттардікі таудай. Осылай Алла Тағала нұрды үлестіргеннен кейін бір адамға мынандай көлемде ғана беріледі дейді. Бұл сол жаңағы золимун ли нафсихи деген үшінші дәреже, өзіне өзі әділетсіздік жасап жүрген мұсылман. Мисля ибхама қадамихи дейді. Аяғының үлкен башпайының көлеміндей нұр ғана беріледі дейді. Аяғының үлкен башпайына қойылады дейді сол нұр. Соның көлемінде сол жерге қойылады екен тек. Анау біресе жанат, біресе өшіп қалады дейді. Мысалы біз бірде сабырлымыз, бірде ұрысқақпыз. Қауіптерді көрдің бе? Бірде намазды оқыдық, бірде оқымай қалған кездер оқыған шығар. Бірде былай жүретін болсақ, біз сондай, біз өзімізге жасап жатқан нәрсеміз екен ғой. Анау біресе жанат, біресе өшеді дейді. Жанған бітті кішкене ғана қозғалып үлгереді дейді. Кішкене ғана. Өшкен кезде тұрады дейді. Бір кезде қайтаран жанат дейді, қайтаран жүреді дейді. Сосын бір кезде қиналып, ол жүре алмай, анау жаңа таудай болғандар дейді, найзағайдың жылдамдығымен өтіп кетеді дейді ары қарай. Ең бірінші өтіп кететін менмін. Мен соның ар жағына шығып алғаннан кейін Робби сәллим деп тұрам дейді. Раббым аман сақта, Раббым аман сақта, әрбір үмбетінің өткенше. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Сонда сол қияметтің өзінде аман сақта деп тұр да. Қандай нәрсе. Бізде кейде біреуді тозаққа кіргізе салуда жаңағындай не болуы мүмкін. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламнан үйрен, үмбетіне қалай қарайды. Жаңағын барлығы келе жатыр әртүрлі нұрмен. Сосын найзағай деген қалай ол Аллахтың елшісі деген кезде сендер көресіңдер ғой, күн күркіреген кезде найзағайдың қандай қашықтыққа дейін жетіп қайтып кететін дейді да. Дәл қас қағым сәтте өтіп кетеді дейді ары қарай. Сонда Алла Тағала ана жәннатқа баратын жол тозақтың үстінен өтеді екен. Сол үшін оның ол жерге келмейтін ешкім жоқ деген. Сол жерде Алла Тағала әркімге өзінің жасаған амалына Алла Тағаласы еселеп сол нәрсесінің, осы құлшылық, намазың, садақаң, зекетің, күллі нәрсе қай жаққа қарай, қай күні бұлар керек, қай күні бұның ақиқаты. Міне, негізгі пайдасы да, мысалы. Сонда ана жақта зу өтіп өте шығады дейді. Одан кейінгісі жылдамдығы күшті жел сияқты өтіп кетеді дейді. Бірінен соң бір дәрежелер кетіп отыр ғой әртүрлі. Біреулер құс ұшып бара жатқандай өтеді дейді. Біреулер ең жүйрік тұлпар, біреулер ең жүйрік түйе. Ал енді әлгі башпайында болған, ол ары қарай жүре алмай жатады дейді ана жерге. Сөйтіп ол етпеттеп қана, жорғалап қана, жаңа әскердегідей мысалы, жорғалап қана өтуден нәрсесі қалмайды дейді. Сосын бұл сираттың екі жағына Алла Тағала аля хаффатай жаханнам, жаңағы жаханнамның сираттың екі жағына қарай
хототы ифтар қойылған дейді. Ана сираттың астыңғы жағында ілмек, күршек, тұзақ деген нәрселер бар екен. Олардың барлығы біз бүлдірген істер екен. Тіл де кетті ма, басқа да кетті ма, күллі күршек өзін таниды, өзінікін. Сол жаңағы кетіп баратқанда бір аяғын іліп қалады дейді жаңағының. Бір аяғы жүреді, бір аяғын іліп қалады. Осылай өтумен. Егер де анау күршекке ата бұйрығын берсе, яғни ол жамандығымыз өтіп кеткен жамандық болса, ана іліп алып лақтырады екен тозаққа қарай. Егер де ол андай дәреже болмаса, ол бәрібір қорқытып жасайды екен. Аяққа ілінді, сосын жібере салды. Осы жерде Алла Тағала сездіртетіні мұсылманға, сездіртетін нәрсесі, Алланың рахымы болмаса қайтып өтесің деп отыр ғой. Яғни өзіңде жамандықтар бола тұра, біреудің жамандықтарында нең бар деген нәрсе де бар. Сонда Алла Тағала сиратта әрқайсысына өзіне көрсетеді ғой, бір-біріндігіне көрсеттірмейді. Қарашы қандай жасайды Алла Тағала. Әркім өз айыбын өзі көруде да, біреуге көрсеткізбейді. Сонда әркімге өз айыбын өзіне көрсетуде, мынау сенің ақиқат суретің деп көрсетеді бізге. Мынау сенің суретің осы негізі. Сол суретті біз бүгін көру керекпіз. Сол үшін біз тура жол деген нәрседен, мынау тура жолымызда біз көре алмасақ, біз оны сол жаңа сиратта көрсетеді. Мына жолымызда сират деп аталады ғой. Осы жолымызда өзіміздің сол нәрселеріміз дұрыс көре алмасақ, кешірім сұрап үлгере алмасақ, оны сол жерде көрсетеді екен. Сондықтан жаңағы адам дейді, башпайына берілген. Жорғалап ары қарай өтеді да, жеткен кезінде альхамдулилля деп айтады дейді. Көрді бе? Сонда сол адам дейді, сол адам жалғыз мен өттім деп ойлайды екен. Альхамдулилля, мына нәрсені көргеннен кейін көрдім ғой мен деп өтеді екен да. Сонда осы нәрселер, құрметті жан, бұл хақ. Осы нәрсе хақ. Осы ақиқаттарға бейхабар болғаннан кейін адам түзеле алмай жатыр. Осы ақиқаттармен жүрек дұрыс жұмыс істемегеннен кейін түзеле алмай жатыр. Осындай қорқыныштан кейін Алла Тағала айтады: сосын біз әлгі тақуа болғандарды құтқарып өткізіп шығарамыз ғой дейді ары қарай. Ал енді әлгі менің хақыма әділетсіз болғандарды сол тізерлеген күйлерінде тозаққа лақтырылады дейді. Топ бірінен соң бірі. Жағы өтірік, дінде өтірік болғандар, мұсылмандармен өтірік араласқандар, сол нәрселердің барлықтарына нұры жерде өшіп бітіп құлайды. Олар құлаған кезде дейді Құран, олар жаһаннамның ең төменгі қабатына, ана юдейлер, насаралар, кәпірлер, тағы басқа нәрсе, күллісінің ана жаңағы ең төменгі қабатына қарай кетеді дейді. Өйткені олар осы өмірде Алла Тағаланы, елшісін, мұсылмандарды алдап өмір сүргендіктен, Алла Тағаларды сиратқа дейін әкеп алдап, сиратта да олар өтіп кеттік қой деп ойлайды екен. Алдап, алайда Алла Тағала еш нәрсені ұмытпайды. Сөйтіп сол жаңағы жаһаннамның ең төменгі қабатына қарай кетеді дейді. Мен сондықтан мына жерде қарасаңыз, екі сөздің арасын түсінейікші. Сираттан өткізіп отқан кезде, сосын біз тақуаларды құтқарамыз дейді. Тақуалар құтқару. Олай болса құтылу үшін тақуалық. Сол тақуалық біздің уайымыз болу керек. Сол тақуалық сіздің уайымыңыз болса, сіздің біреуде шаруаңда болмайды. Егер сіз біреуде шаруалап жүрген адам болсаңыз, сіз ол жоқ, ол тақуалық. Ол жоқ. Сен аман сезіп жүрген адамсың, сондықтан біреуге былай тиісе саласың. Абу Бакрдың өзі айтып отыр ғой, бір аяғым кіріп, екінші аяғым сыртта тұрса да, мен Алланың амал сарасынан аман сезе алмаймын өзімді дейді. Мұсылманның жүрегінде осы нәрсе болу керек. Жәннатты айтса да сол Алла Тағала.
Тақуаларды құтқарамыз дейді Алла Тағала. Тақуаларға жәннат дейді. Міне. Сол тақуалық шамамыз келгенше бұйырылған бізге. Фаттақуллаха мастатаътум. Шамаларың келгенше абайлаңдар дейді Алла Тағала.